Сондай-ақ елімізде экономикалық сұрақтар бойынша сарапшылар кеңес құрылады. Бұл туралы жолдауда көтерілген негізгі мәселелер талқыланған жиында айтылды. Президент мемлекеттік жоспарлау жүйесін түбегейлі өзгерту қажеттігін айтқан еді. Есесіне әкімдер мен мемлекеттік органдардың жауапкершілігі артады. Кез келген саланы дамыту үшін ұлттық бағдарлама немесе жоба әзірлемей өңірде жұмысты жетілдіруге жол ашу керек дейді сарапшылар. Бізде енді 167 аудан бар ғой, өздеріңіз біз Қазақстан бойынша. Солардың үлес салмағы 20% ғана. Қалғаны орталық органдардың нелері, индикаторлары. Демек, мемлекеттік жоспарлау жүйесінде не болып кеткен? Орталықтандыру болып кеткен, былайша айтқанда. Ал ішкі жалпы өнім қаяқта жасалынады? Астанада емес қой.